Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Алматы телеарнасында Сәуле ғұмыр бағдарламасы хабарымыздың бүгінгі кейіпкері, қоғам қайраткері, жазушы, халықаралық Алаш әдеби сыйлығының лауреаты Дидахмет Әшімхан ағамыз. Арыма көрермен, қаламгер ағамыз туралы естеліктер айту үшін бүгін студиямызға ағамыздың замандас достары, шәкірттері және отбасы келіп отыр. Алдымен Дидаш ағамыздың өзін бір тыңдап алсақ дәулетті. Екранға назар аударайық. Мен қарапайым ғана семейден өскен адам, әкем малшы болды. Кішкентайымыздан көргеніміз мынау елдегі 60-шы жылдардағы қиыншылықтың бәрін басынан кештік. Құдайға шүкір жетім болғам жоқ. Әкем мен шешемнің үлкен ауыр еңбегінің арқасында бізді ел қатарлы өмір сүрдік. Бірақ ауыр тұрмыстың бір кішкентай шетін бізді көтеріп отыра кішірдік. Көз алдымда келеді. Сонау Алтайда 40 градус суықта әкем кешке қойды қайырып әкелген кезде мұрты мен сақалының ұшындарын тамшы-тамшы мөп-мөлдір мұзғатып тұрушы еді. Сол кезде жүрегім ауырушы еді. Басқаларды салыстырасыз, менің әкем неге осында ауыр тұрмыс кешіп жатыр деп. Сол сияқты дүниелер басымыздан көп кешті. Өз басымыздан мысалы жалаңаш жүргеніміз жоқ, бірақ ел сияқты жарқырап та жүргеніміз жоқ. Мен сол көрген өміріме қазір тәубе деймін, шүкіршілік деймін. Жаратылысында бір жалғандық жоқ. Өмірдің өзіндей қарапайым Дидахмет ағамыз жайлы айтар естеліктер аз болмаса керек. Ия, Дәулет, мен алғашқы сауалды Әлібек Асқаров ағамызға қойғым келіп отыр. Әлібек аға, студиямызға қош келдіңіз. Қош келдіңіз, аға. Әлібек аға, Дидахмет аға екеуіңіз бір ауылдың, бір дәуірдің бірге өскен жастар едіңіздер. Біз білетін ағамыз, Дидахмет ағамыз кісіге де, кішіге де бірде ақ көңіл, қам қор жан еді. Сіздің дидашыңыз қандай? Дидахмет намысқой болатын, басынан сөз асырмайтын. Алдында кім болса да, егер намысына тиіп жатса, айтып салатын. Енді өзі өмірді, негіз жүрегі нәзік. Ақын ақын қой, ақын болып шықты ол алдымен. Өзі нәзік, мынау өмірді болып жатқан құбылыстар, бір келеңсіз дүниелерге өте ауыр қабылдайтын. Дидахмет осылай етті. Жалпы Дидахмет ағамыз екеуіңіз ауылдан қалаға, яғни Алматыға бірге аттандыңыздар. Менің естуімше, сіздер бірге пәтер жалдап та тұрыпсыздар. Енді екеуміз 8-ші класта кездестік, содан кейін жұп жазғанымыз жоқ. Әскерде болдық, әскерден кейін тағы Алматыда кездестік. Мынау 28 Панфиловшы Шепетков деген болған. Соның үйінде тұрыппыз бізге, соның апайы қызытой бар екен, бізге бір тауық қорасын жалдап берді. Бір кішкентай столы бар, сосын бір төсек. Дидахмет екеміз құшақта сол төсекте жатамыз, иә. Бір жұма ол тамақ дайындайды, бір жұма мен тамақ дайындаймын. Жастығымыз бірге өтті, Алматыдағы не бір әдемі қызық күндеріміз өтті, өкініш жоқ енді, шын айту керек. Енді бір өкініш бар, Дидахметтің үйлену тойына мен ауылға бардым. Ауылға барып сол тойды мен басқардым. Өзім сүретке түсіріп жүрім. Мен сүретке түсіргенім ешкімді одар шақырмапты. Сөйтіп ол сүрет шақырған кезде ол күйіп кетті пленка. Сөйтіп Дидахметтің үйлену тойынан бірде-бір сүрет қалмай лиза әлігінге дейін өкіне досы. Есесінде жүректеріңізде сақталды ғой? Жүректі сақталды, енді үйлену той өтті ғой. Жұрт әлі тарқап жатыр, сол кезде мен енді Алматыға қайта қайтуым керек. Мен ары, Бұқтырманың ары жағында ауыл енді, ары жағында бір 40-50 километр алыста. Соған Дидахметті салып ап, әйелінің қасына қалдырмаймын, алып кетіппін ғой мен. Ауылға барып, ол жерде мен қоштасып бір күн жүріп, сөйтіп содан кейін ғана Дидахмет өзін туған әйеліне қосылды ғой. Мен бір күн алып кетіппін, оны байқамай қалыппыз. Мұна үлкен Асқар таулардың ар жағында Марқа көл деген жер бар, үлкен көл бар. Соны бір көріп келекші деп, екеміз жаяу жалпы шығып кетіп, өте бір қиын жағда еріміз кезеріп, әзір барғанымыз. Сол кезде қайтып келгенін кейін Алматыға келген Дидахмет өлең жазыпты. Оны сол кезде бір оққаны бар, сол есімізден шығып қалды. Кейін бүгін мұна
жаңа Дидахмет туралы хабар болады дегеннен кейін мен іздеп жүріп соны архивімнен тауып алдым. Сол Дидахметтің өлеңін оқып берейінші. Маңмәңгер кекілін келте жалың майда, жүйрік жоқ сенен озған құлын тайда. Әлібек ән салады маңмәңгерлеп, келеміз Алтаясы бұран қайға. Алмаған өлең қайда, әнін қайда, аяқты аңдап бассым соным пайда. Ит өлгенге жайылып нем бар деймін, әкем басы қалып еді ұран қайда. Елсіз жер есіз тау айналамыз, ну орман қалың тоғай сай салаңыз. Адамды аю жеген талай рет, тегінде бұл Алтаймен ойнамаңыз. Маңмәңгер кекілін келте жалың майда, жүйрі жоқ сенен озған қолын тайда. Таусылмас осы екі жол ән боп келеді, бұл шіркін қайталаудан жалықпайма. Ақыры таудан астық жаяулатып, таудан асты күн дағы баяу батып, жеткенде жағасына марқа көлдің Әлібек әнін үзген баяулатып. Маңмәңгер кекілін келте жалың майда, әлекау баяғыдай әнін қайда. Дегенде Әлібегін күлсін келіп, сырымды айтайын деп осындайда. Жетіскенен мен сонда ән салдым ба? Еріккенен тылсымға жан салдым ба? Үнсіз келе жатқанда айу қасқыр, шыға келсе қайтерен қарсы алдың да. Маңмәңгер басып бір барым менен, мен олар дүркітті мәнім менен. Тау мен тасты жаңғыртып ән салмасам, қоштасар еген сол күні жаның менен. Қауіп бар, әр адамның қадамында, қан жылайсың ай мен күн аманында. Әй әлеке, әнің мен қорғай жүрші, енді мені айулар заманында. Рахмет аға, біздің студиямызда Дидахмет ағаның достары, бірге қызмет істеген Еркін Нұразхан ағамыз, Нұрдәулет Ақышев, Қуандық Түменбаев және Көлбай Адырбекұлы ағаларымыз отыр. Студияға қош келдіңіздер. Дидахмет ағамыз бір сөзінде менің әскерге барғанға дейін де, барғаннан кейінгі де күрекші болып істедім деп айтқан еді. Қаламгердің күрекші болып істегеніне біздің онша сенгіміз келмейді. Осы туралы айтып өтсеңіздер. Менің естуімде Дидекең өзі айтатын, сол студенттік кезден бастады ғой достығымыз. Басталды. Жаңағы мына құрылыста жұмыс істеген екен. Құрылыста өзі мына орысша айтқанда физически дейді, өте мықты болды. Артық еті жоқ. Жаңағы қолына күрек берсең де, айыр берсең де, бәрі жұмысты жапырып жіберетін сондай бір қуатты болды кім. Кейін мына қызмет істей бастағанда осы Түркістан газетіне шақырылып, сонда бірге 8 жылдай қызмет істедік. Сонда осы журналистік жаңағы жол көрсетіп, қақпақылдап дегендей, қақпайлап мені сол журналистік жолға да салып жіберген осы Дидекең болатын. Мен бір ғана сұрақ қойғым келіп тұр. Сіз ағамыздың карикатурасын салдыңыз ба? Салғанда қандай? Бірнеше рет жасадым. Өзіне ұнады ма? Ұнамаса да ұнайды қайтеді енді. Ұнамаса да ұнайды. Өзі бір жазғанда бар еді. Қазақ әдебиетіне жаңағы шарыздарым шығып жатқан кезде әпенді әзілдер деп. Сонда Дидекеңнің суретін енді ең жақын білетін адамның жасайсың ғой бірден. Жасасам, соны өзі ерінде қалыңда болды, өзі айтатын. Үстіңгі ернім көк тіреп, астыңғы ернім жер тіреп тұр екен деп. Содан сол қазақ әдебиеті газетіндегі суретшіге ана ернін мен жасаған ерінді кішірейтіпті былай. Содан кейін ол шарыздарда пропорция болады. Ол біріне бір сәйкес. Сөйтсе кейін ана жарияланып кетті, мен айттым, үй Дидеке, мына сіздің еріңізге біреу тиісіпті ғой, азайып қалыпты ғой десем, соны өзімді көріп өкініп отырып, онша күлкілі болмай қалыпты десе дейді. Қаламгерлердің, жазушы журналистердің арасында небір әзір қалжыңдар жүреді, аға, олар бізге аңыз болып жетіп жатады. Сіздер енді құрдасыздар. Мысалы, Көлбай ағамыз бір газетте ең ұзақ қызметтес болған адамның бірісіз. Осындай бір қызықты оқиғалар, әзіл әңгімелер болса, Қуандық аға? Тағдыр екеумізді 1972 жылы табыстырды. Қазгудың журфагына түстік. 76 жылы мына талантты жастардың арман қанатында деген кітабы шықты. Кітаптың беті жарын Бердібек Соқпақбаев жазды. Сонда Дидахмет туралы былай деді. Одағай сөз жоқ. Сөйлемдері нық. Өзім көрмеген осы жігіттен үміт күтем деді. Дидаш сол үмітті ақтады. Кейін 11-ші күзді жазды. Жерең саған саратанды жазды. Ал енді жазушының бәрі Қожа Насыр, бірақ әрқайсысы әртүрлі. Дидаштың да өзіне тән Қожа Насырлығы болатын. Бұл енді жаңа Әлібек айтқандай бетке айтатын, тура айтатын, ештеңені жасырмайтын, асығып жүретін. Біздің курста бірінші боп Дидахмет үйленді.
үшінші курста. Қысы каникулдан кешігіп келді. Қожакеев деген профессор сатирадан лекция оқып жатқан. Кірген бетті Қожакеев, кім фамилияң деді. Әшімханов басында құлақшының төбесінде Алтайдың бір қызыл үкісі тұр. Мына үкің не? Мен үйленіп келдім ғой деді. Үйленсең үкі тағасың ба? Көз тимесін деп ем. Қожакеев қадың көзінің күлкісіне салып, сылық-сылық күлді. Әшімханов, сенің қай түріңе көз тиеді деп еді. Сіздің де түріңізді көріп тұрмыз ғой деді. Сосын, сен не дейсің? Өзі тілің тұзды ғой, көрем мен сені деп. Сонан қойшы әйтеуір Дидахметтің соңына түсіп, оқудан шығып кетті. Енді Лиза екеуі эпизод. Бітіріп кеттік барымыз. Бітіргендігіміздің 25 жылдығын жасайтын болдық ресторанда. Мына Әшірбек Амангелдиев деген саяси шолушы бар. Сол ақша жинапты. Дидашқа барады, ақша бер деп. Ай, мен жартысын ғана төлейін да, өйткені сендермен толық оқыған жоқпын, жартылай ғана оқыдым ғой. Депті, жарайды өзің біл. Мә, ресторанда жартысында отырып кетіп қаларым деп айтатын. Дейін айтам, ол өзі жуан болғанмен дауысы жіңішке болатын. Жүрегі сондай нәзік болатын. Таза жүретін. Сосын өзінің жазуы да таза болатын. Дидашты ең соңын көргенім сол баспалар үйінде ол Түркістанды істеп жүрді. Алтыншы этажда өзі тез жүретін. Біз коридорда жылдам кетіп баратыр екен. Қолын, оң қолын менің иығыма салды, қуаш. Осы что-то мынау жүрегін осы бір түрлі деп жүрегін айналдырып тұрып алды. Сөйтті де жаңағы тез кетіп қалды. Сонан қайтып мен Дидашты көрген жоқпын. Ең тұңғыш әңгімесінің аты Аққабаның толқыны еді ғой. Сол соңғы өсиетін орындап, мынау әлекеңдер сол Аққабаның қасына апарып қойды туған жеріне. Сол Аққабаға асық кеткен секілді. Өзі білімді, өзі кірпияз. Бекзат жанға ғашық болған қыздар аз деуге мен өз басым сенбеймін. Дәулет, меніңше бұл сұрақты ағамыздың үйіндегі апайға қойса қайтеді. Қазір ортамызға Дидахмет ағаның жары Лиза апайымыз бен ұлы Асылдың сынығы Дәулет Әшімханды шақырсақ. Студиямызға қош келдіңіздер. Төрлеттіңіздер. Қош келдіңіздер. Лиза апай, жастық шаққа бір саяхат жасайықшы. Қалай таныстыңыздар, қалай жолықтыңыздар, барлығы неден басталды? Жас кезімде, оны біткенен кейін, ол кезде оны шыбытушы едік қой, сонан кейін бір сырқат болдым да, сол жылы оқуға бара алмай қалдым, сондықтан кітапханаға жұмысқа орналастым. Сол жерде жұмыс істеп жүрген кезімде, мен 70-ші жылы мектеп бітіргем. Дидахмет 71-ші жылдың күзінде әскер қатарынан келді. Біздің кітапханамыз ол кезде қатондағы дом культураның ішінде болады тұғын. Сол дом культураға келіп, ол естідік жұмысқа орналасқысы келіп жүр екен. Бірер жұма өткеннен кейін келіп кітапханаға Еңбек туы деген аудандық газет шығады ғой, сол газетті сұрады. Алып бердім, бір тамшы баллада деген өлең шығарыпты кәдімгі, тұтас бір нені алып жатты баласаны. Соны көрсетті де, мына өлең менікі деді. Енді аяқ жағында Дидахмет Әшімханов деп жазылып тұр екен. Сонымен бүйтіп бетіне қарадым, енді ойладым, енді өзімше енді мен де жаспын ғой, ақындар енді осы Алматыдан, үлкен қалалардан, сондай нелерден ғана шығады деп. Сенбей тұрсыз? Сенбей тұрған сияқты болып, оған бетіне бүйтіп қарадым. Дидахмет пен таныстығымыз сол күннен басталып кетті. Сол дом культураға ол жұмысқа орналасты. Дом культурада домбыра шертетіндер, ән айтатындар, би билейтіндер бәрі жиналады тұғын. Концертке бізді де қатыстырады. Бірде қарап отырсам, сахнаға сол дайындалып жатқан кезде сол Дидахмет шықты. Қолында домбырасы бар, кәдімгідей жақсы домбырада шертеді екен. Кейіннен ән айтатын білдім.
Солай дос болып кеткендей болдық, енді әңгімелеріміз жарасып, оның кейін ол өте бір сондай немен эмоциямен сөйлейтін, тез-тез бар ойын тез-тез жеткізу үшін. Соның кейін әлгі солдаттан келген кездегі киімі бір ерекше болған мынандай ұзыншақ күртіші. Аяғында ол кезде орысша айтсам модно болды ғой, әлгі солдаттың етігін бүйтіп гармошка-гармошка қылып киіп алатын, соны сарт-сарт етіп жүріп, басында бізде сұр көп қой, сұр бөрік, оның жәнегі кім айтып отырғандай, мына несі бар, үксі. Тиінің несі жасалған құйрығы менен. Былай көрнекті сондай... Қысқасы ғашық болып болдың, Запай. Солай. Ғашық болдың деп ол кезде мен не... Мен достық болып жүрдік, басында дост болып сол. Содан басталып кетті. Лиза апай, менің сұрайын деп отырғаным, Дидахмет ағамыз өзінің бір сөзінде, мен жеке бастың махаббаты туралы ештеңке жазбаппын деген еді. Сізге махаббатын қалай білдірді? Біз сонан кейін 72-ші жылы, енді ол 71-дің күзінде дедім ғой, 72-ші жылының жазында бәріміз біраз менің Насиха деген дос қызым болды. Сол екеуміз Дидахметті оқуға түсеміз деп бәріміз де осы Алматыға келдік 72-ші жылы. Ол қазуға тапсырды, біз ЖМП-ге тапсырдық, сонан сол жылы түсіп кеттік үшеуімізді. Бірақ Дидахмет енді үйінің жағдайына байланысты болу керек. Сол екі ортада біраз екі-үш ай АДК еді ғой сол кезде. Соған құрылысшы болып жұмысқа да кіріп кетті. Сонан біз енді кететін болдық, ол қалатын болды ғой, енді жұмысқа орналасып қойды. Сол кезде бір енді сөзімен жеткізгендей болды баяғы. Оның кейін маған бір арнап әңгіме жазыпты, керемет екеуміздің дос болғандығымыз туралы, өзінің сол жерде де сезімін аздап білдірген. Сонан басталды. Менің ойымша ағамыз домбыраны да сіздің осы маңайда жүргеніңізді біліп, домбыраны да жақсы ойнап, әнді де жақсы салып, иә, солай тырысқан сияқты. Бірақ мен де бір өзге сұрақ қойғым келіп тұр. Жаңағы ағамыз айтқан суреті сақталмаған той қалай өтті сіздің ойыңызша? Және ең ойда қалған әсерлі оқиғалар сол тойдағы. Енді ол кездегі тойлар басқаша болған ғой. Дидахметті Әбімітәл досы, курстасы қазір Астанада тұрады. Екеуі бір бөлмеде тұрды сол үш жыл бойы. Сол жылы оларды жақсы оқығандары үшін біреуін Москваға, біреуін Ленинградтың журналистика факультетіне ауыстырмақшы болды. Соны үйіне айтқан ғой үйдегі кісілерге, үлкен кісілерге, мені солай Москваға ауыстырғай жатыр, барып оқысам қалай қарайсыздар деп. Сол кезде үйдегідері айтыпты, қайдағы Москва, андағы Алматыдағы оқыңды бірінші бітіріп алсаңшы, оны да сен үйлен деп. Енді ол кісілерін естіп жүр ғой екеміз, енді қаталысып тұратынымызды хабардарыңызды. Иә, қуандық айтпақшы, үшінші курста келген кезде бірден сол үйіне тағы да айтып көрген екен, олар сол айтыпты, онан да үйленіп алсаңшы, не Москваңды қойсаңшы деген сөз болған. Сонан бірден бір күні келіп, мен тіпті ол кезде дайын да емес едім тұрмысқа шығуға, мысалы үшін. Егер менің әке шешем алдан өтуге келсе, қалай қарайсың деп. Сонан біз сол бір айдың ішінде шынында да апыр топыр болып, құдалықта үйлену да бәрі болып кетті. Сонан Әлбек досын шақырып алды. Әлбек бізге әлгінге дейін бар. Екі беттер ғана бір сурет, екі ғашықтың сурет сияқты бізге не сыйлады. Әлгінге дейін біз неде тұр. Әлбек өзі тамада болды, өзі фотограф болды. Бірақ бәрі түсіріп жүрген суретін бір жерде проявка жасаушы еді ғой ол кезде. Соны жасаған кезде не түсіп қалған күннің сәулесі, сонан бәрі не суреттер кетіп қалды. Енді бізде сондай керемет
асар тасар не болған жоқ той әрине. Чыңғыстай ауылында, сол өздерінің ауылында, төрт комнаталы үйді жалдап, бір өздеріне емес, мына жоғары бір үйді, сол кісілердің үш бөлмесіне бөлек-бөлек болып, сондай той болды. Енді өздеріңіз ойлаңыздар, бір айдың ішінде сондай не жоспарын бәрі өзгеріп кеткендігі. Есесіне бір жылы керемет тойдың өткеніне күмәніміз жоқ апай. Мен бір сұрақ қойғым келіп отыр. Ағамыз 1975 жылдан кейін ешбір жанға галстугымды сыйлаған емеспін депті. Бізде мында студиямызда галстуктер де бар. Ағамыздың бұның құпиясы неде? Осы құпиямен сізбен бөлісетін бе еді ағамыз? Ол кісі галстук жинауды өте жақсы көреді оған. Қай жерге барса да міндетті түрде галстук сатып алады оған. Біреу емес бірнешеу сатып алатын. Одан кейін ол кісінің осы әдетін білген адамдар көбінде оған галстук сыйлайды оған. Сатып алғандарының бәрін тауғыш меді? Бәрін кезек-кезек бір нелерге жинап жүреді өзі. Бір жеке үлкен бір чемодан болған, ол кезде чемодан болушы еді ғой. Сондайға жинап жүреді, оның костюміне сай, сол жерден өзіне таңдап сол галстуктың ішінен тағып алады. Тағы да бір ерекшелігі ағамыздың әскерден қайтқанда бір чемодан хатпен қайтыпты. Ол хаттар әлі күнге дейін бар ма? Яғни қағазды өте құрметтеген екен, иә апай? Қағазды өте құрметтеген, ол хаттар тіпті сол 8-ші сыныпта оқып жүргенде ол Еңбек туы сол газетіне өлеңдер жаза бастапты кішкентай кезінен, мысал үшін. Соға дейін, оқым газеттердің қиындысына дейін, сол солдатта болғанда туыстарының бәрімен хат жазып тұрған сол нелердің бәрі біздің үйде әлі де сақтаулы. Мен енді аттасыма сұрақ қойсам болады. Дәулет, жалпы әкеңмен сырлас болыпсың. Көбінесе әкеңізбен не жайлы әңгімелесетін едіңіздер? Көбінесе әкемізбен, әкеміздің шығармашылығы туралы әңгімелесетін едік. Біз осы Алтайға ылғи жазда бірге баратынбыз машинамен. 1200-1300 километр. Сонда айтатыны сол мына өзінің Аққабан толқыны, жер аңсаған Саратан деген бүкіл шығармалардың бәрі соғызғын атауларымен байланысты болатын. Сонда әрбір шығарманы жазардың алдында өзі бір өлең жазып алатын. Сол өлеңді тапқаннан кейін ғана шығармасына кірісетін. Соның ырғағымен, соның жаңағы поэзиясымен бүкіл сол шығармасын жазып жатады. Одан кейін мына енді әкеміз мен кішкентай кезімде өте қатал болатын. Бізге көп телевизор көрсетпей тұрған. Ол кезде «Спектр» деген телевизор бар, сол телевизордың предохранителін алып алатығын 10-11-12-ден кейін түнгі бір жаман-жаман бір кинолар көрсетін, соларды көрмесін деп, оның кейін басқа да бір нәрселерді көрмесін деп, солын алып алатығын. Оның кейін елдің балалары бір дэнди, сол кезде бір шыққан кездері, сол ойнайтын кездері бізге ондай дэнди деген жоқ, алғызбайтығын. Есесіне кітап оқытты? Есесіне кітап оқытқызды, бірақ енді бізді жазушының баласы болғаннан кейін, кітап көп болғаннан кейін, кітапқа былай көп қызығушылық менде болған жоқ. Бірақ кітапты жаңағы ақшалай оқытқызатында. Иә, осы бір ерекше бизнес жайлы айта кетіңіз. Кітап оқысаңыз ақша берген екен. Иә, алғашқы бизнесім сол 7 жасында басталған. Алғашқы бизнесім 7 жасында басталған. Сол осыны оқысаң, мен саған осынша ақша беремін деп сөйтіп соған қызығып оқи бастадым. Бірақ бір үшінші кастама, бір сон бір ұялтқаны болды, бір үшінші бесінші кастама. Сен енді жазушының баласысың, өз әкеңнің шығармаларын оқын ба деген кезде не деп айтасың? Сен бірінші өзіңнің әкеңнің шығармаларын енді оқысаңшы деп, ол жерде бірақ ақша бермеймін деді да. Бірақ енді ұялғаннан кейін оқыдым. Бірақ бір қызығы оқыған кезде бірден тартып ала кетеді да жаңағы шығармалардың бәрі. Сол кезден бастап мен өзі папамды өзі расында да қатты қадірлейтін болып отырсам, себебі бірінші сөйлемнен бастап қызығып, қызықтырып алып келеді да, соңы бірақ шорт үзілетұғын. Сол айтамын да, енді папа, мына сіздің неңіз қалай, енді дәл шираған шағыңды келіп, ол өзі оқырманның несіне қалдырамын, қиялына қалдырамын, ары қарай қалай бітеді. Оны езіп отырғым келмейді дейді да жаңағыдай. Сөйтіп повестердің өздері де, әңгімелердің өздері де көп 15-16 беттен аспайды. Соның өзі былай қызық
қызық оқитынбыз да. Кейін мына есейген кезде біз әкемізбен жағдай қаталдық кетіп, мына достыққа көбінесе жалғасты. Біз көбінесе жағдай осы жұмыс барысындағысы бар. Одан кейін бай мен бір ақыл кеңесшісі болдым. Сонда енді көп жақындасып кеттік. Сол өмірдің соңына дейін мына өзі өмірдің қайтарға дейін де өзі мысалы өзі сезді ма, көп нәрсені өзі аманат қылып нетті. Жаңағы Алтайға барып қоятын, одан кейін жаңағы осы қайтыс болған кезде сыбызғы әуенін осы қоятын, одан кейін құлпы тасыма осы сөзімді қоятын деп осы бәрін осы бір ай бұрын айтып кеткен. Мен айттым, мен қойшы оны қайтесің деп, соның бәрін күліп сезгендей соның бәрін айтып кетті. Дәулет, жаңа ағаларымыздың аузында естідік, Дәулетте айтып отыр, сыбызғы туралы әңгіменің шеті шығып қалды. Ол кісінің көпшілік біле бермейтін тағы да бір қыры, сыбызғыны өте жақсы көрген, иә? Неліктен екен? Неге домбыра емес, неге басқа аспап емес? Бұл себебі бәрі бүкіл адамның қалыптасуының бәрі негізі бала кезден басталады ғой. Біздің Әшімхан деген атамыз осы біздің Алтай аймағында ең соңғы сыбызғышы болады ғой. Сол кішкентай кезінде мына атамыз жаңағы енді бұлар жайлауда болады ғой. Астына түсіп келген кезде бір кішкене қызулау келеді сол кезде. Сол қызулау келген күні бұл домбыра шертеді, сыбызғы ойнайды екен. Папам айтатын маған, шіркін-ай осы жаңағы әкеміз бір қызып келсе екен деп ойлайтынбыз дейді да. Себебі сол күні бір той думан жаңағыдай сыбызғы ойналады, домбыра шертіледі дейді. Сол сыбызғы сол кезден бастап құлағына сіңіп қалған ғой, кішкентай кезден бастап. Мынау Дидахмет ағамыздың сыбызғысы. Мен бір ерекше әсерде болып тұрмын және сіздерге бір қызық айтайын. Өмірімде бірінші рет сыбызғыны қолыма ұстап тұрмын және бұл Дидахмет Әшімхан ағамыздың сыбызғысы. Иә, Дәулет, дәл осы жерде сыбызғының үні сұранып тұрған сияқты. Студияда мәдениет қайраткері, өнертанушы Талғат Мұқышев ағамыз. Талғат аға, студиямызға қош келдіңіз. Ағамыз жайлы естеліктер айтып жатырмыз, қызықтарды айтып жатырмыз, өнеге үлгі болатын әңгімелермен де бөлісіп жатырмыз. Сіздегі қандай естелік бар? Мені Дидаш ағамен осы табыстырған сыбызғы өнер еді. Оқу бітіріп келіп осы жақта жұмыс істеп жүрген кезде Таңсұлу Алдаберген қызы деген апайымыз Түркістан газетіне шақырып, менен сұхбат алам деп сыбызғы жайында. Сол кезде сізді бастық шақырып жатыр деді. Барсам Дидаш ағаша отыр екен, алғаш танысқанымыз сол болды. Сол жерден бастап ағалы інідей болып кеттік. Сол кабинетте бір әуен немесе бір композицияны орындадыңыз ба? Ол жерде көп күйлер орындалды. Осы Аққабаның толқыны деген, мен мына сыбызғының күйлері, сыбызғының тарихына байланысты алғаш әңгіме жазылып, алғаш осы кітапқа тақырып болған осы Дидақыш ағамнан көрдім. Жаны сыбызғы деп тұратын әрқашан. Қашан көрсең де мынау Башқұртстаннан бір барып қайтқанда үлкен бір құрайшылардың үнтаспасын алып кепті. Соны тыңдатып, мына күйді ойнап көрші, мына күйді ойнап көрші деп әрген жаттап алған, маған ойнатып, кездескен сайын осындай бір сыбызғыдағы деген үлкен құштарлығын, сыбызғыға деген үлкен махаббатын солай сездіртті ғой. Сезіндіріп, соны айтып отыратын еді. Талғат аға, рұқсат болса, дәл қазір сол бір сыбызғының дауысын бізде телекөрермендер де, қонақтар да тыңдағысы келіп отыр. Осы Дидаш ағамның кездескен сайын ең жақсы көріп тыңдайтын күйі Аққабаның толқынын орындап берейін сіздерге. Қошеметтеріңіз.
Жаңағы әңгіме айтқан басқа жолдастарына қарағанда мен Дидахметпен сәл кештеу таныстым. Өткен ғасырдың 70-ші жылдарының аяғына таман Жазушылар одағына келгем. Сонда қабырғада сүйеніп, басында папақсы бар бір жігіт тұр екен. Соны шығып бара жаттым да, қараған жоқ, мынау жігіт таныс кім деп едім. Сол жерде Баянғали Әлімжан деген белгілі жырау, әдебиетші, үлкен талант иесі бар. Сол, сен танымайсың ба? Бұл Дидахмет қой деп сөйтті, соны өтіп кеттік. Кейін бір бәйге алған шығармамды Қазақстан пионері қазіргі Ұлан газеті жариялайтын болып соған барсам, сол жерде жұмыс істейді екен. Не екенін білмеймін, сол бір көргеннен маған өзі бір жылы көз ораспен қарады, және өмірінің аяғына дейін содан айныған жоқ. Кейде бір нәрсені ескерту жасап, кішкене дауысын көтеріп те сөйлеп қоятын. Мен тыңдайтын едім. Қазақ әдебиеті газетінде жұмыс істеп жүрміз дедім ғой. Оралхан Бөкей зам редактордың орынбасары болып келді. Көкке шықтық бір күні, ол сөзі өте ұйымдастырғыш, көңілді сондай адам еді ғой Оралхан ағасы. Шыққан кезде Сайлау Пернебаев деген фото тілші бар еді, бізден көзі жасы үлкендеу. Бір кезде Оралхан айтты, жігіттерді күрестірейік. Деді, көктің үстіне күресіп жатырмыз, жаңағы Сайлау Пернебаевпен мені күрестірмек болды. Соны күрестіріп, шындап күресіп жүрмін мен енді. Ана денесі ауыр, менен де ауыр, бірақ күресіп білмейді екен. Бір бірімізді жеңе алмадық, өйткені мен ана ауыр денеге шамам келмеді, оны не күресе алмайды, мен жеңе алмады. Соны Оралхан айтты, сендердікі екеуіңді күрес емес, сендердікі бір жаңағы клоундардың жүрісі болып кетті. Дидахмет сен кел деді. Соны Дидахмет келіп екеуің екі жаққа тарай беріп едік. Нұрдәулет сен кел деді. Енді ана ағаларыңды қой деді, соны Дидахмет екеуімізді күрестірді. Дидахметті күрестірем дегенде мен қорқып кеттім, өйткені ол біріншіден менен гөрі денелі, артық еті жоқ, сыптығырдай қарын деген болмайды. Денесі шандыр, қарулы екенін көріп жүрмін. Андай-мындай жағдайларды кездесеміз ғой енді бір. Жұмыста бір шкафта отыргенде, олай тұрыңдар іште өзі жалғыз қозғап жүрген кезі бар. Ой бұл енді мен алып ұратын астына түсетін болдым ғой дедім. Бірақ енді жұрттың бәрі қарап тұр. Шерағаң да қарап тұр, Оралхан да қарап тұр. Намысқа тырысу керек. Иә, өзеннің жағасында күресіп кеттік екеміз. Бір қазығы жығылмаймын мен. Мен қалай бойыма бір күш қуат бітті ме? Біраздан кейін Оралхан айтты, дұрыс жақсы, Нұрдәулеттің жерін тіргізді, Дидахмет жеңді деді. Тізесі жерге тиді деді. Соң кейін сұрасам, жоқ дейді. Ол бір жоқ деп алып сөйлейтін болатын басын шайқап. Мен сені бірден жығамын ғой, кішкене қызық болсын дедім. Екіншіден сені ұялтпайын дедім деді. Сондай ана нәзіктікпен түсінуінің өзі керемет болды. Аға, осы жерден әңгімемізге өтір қойып, жаңағы достыққа берік, достыққа адал, жүрек жұмсақ жан Дидахмет ағамыздың өзін тағы да бір тыңдап алсақ. Жатсам тұрсам ойлайтыным, ұлттың қазір басында қандай ұлы ойым бар, қандай проблем бар, соны көркем шығармаға арқа өтсем, соны бір жеткізсем деген ой ылғи көкейімде тұрады. Көлбай аға, біз осы хабарды дайындау барысында көп іздендік, материалдарды қарадық, таныс адамдармен сөйлестік. Сол кезде менің бір таңғалғаным бәрінің айтатыны ағаның тек қана жақсы нәрсені көре білуі деп айтты барлығы. Сіздер енді бір кабинетте бірнеше жыл бірге отырдыңыздар, яға бірге қызмет істедіңіздер. Жалпы осы қызмет барысында қалайша ол кісі ешкімге ренжімейтін еді? Дидахмет аға, мен 12 жыл бірге істедім жұмыста, қызметте болдық, Түркістан газетінде. Дидахаң жаңағы жігіттер айтып жатыр ғой, жан нәзік еді деп, нәзік жазушы еді деп. Сонда еді, бірақ принципшіл еді. Айтқан бетінен қайтпайтын кейде. Өте жанашыр жан болды. Жанашырлық ол өзің тамыр таныстарда емес, туған туыстарда емес, кез келген адамға жасайтын. Танымайтын адамға жасайтын. Бірде екеуміз газетте дежурствода бірге болдық та, анау Дәуір баспасына бардық, кешке жақын қол қоюға қыстың күні. Сонда үлкен баспахана. Онда бір ерлі зайыпты орыс кісілер жасы сол 60-тың ояқ баяғында солар істейді екен. Үсті бастары май, беттері май, қап қара. Газеттің іші шыққан ғой бояулары. Мен газет қарап отырып, бір кезде Дидағың айтты, әй, анау құлап қалды ғой деді. Сөйтті өз несін қоя салып жүгіріп баспа машинасының қасына. Қарасам, ана кісі құлап жатыр шалғасын. Дидахмет барып та дереу барып мына көкірегін ашып жіберіп, былай құлағын жүрегіне тосты да, жүрегі тоқтап қалды мынаны деп сөйтті.
сөйтіп жаң көкірегімде бастана. Көкірегінен қайта-қайта басат, ай мынау қалай өз деп, мен де келдіп қасына, сосын бір кезде дереу, анау аузымен аузын тақып, мынаны анаған үрлей бастады. Үрлей бастады, маған айтты, жүгір скорый жедел жәрдем шақыр деді. Содан мен далаға жүгіріп кеп шығып кеттім, скорый шақырып қайтып келгенімше, дидағаң мына несін алқымның барын ашып тастапты өзінің айырылып қалдық деді. Мынаның жүрегі тоқтап қалды деді. Шамам келмей қалды деді. Қанша өрдім болмады деп сөйтті. Сонда байқадым, мына жаны нәзік жазушы бәріне жан ашып тұрады екен. Дидағаң жазушы ғана емес. Бір кісідей күйші деді, бір кісідей ақында еді, бір кісідей әншіде еді. Әнді жақсы алатын олысым. Ол туралы жаңа жеттер айтып отыр ғой, талай 12 жылда талай несін көрдім дидағаңның. Таныдым дидағаң толық. Бір-бірімізді жақсы таныдық. Бір жолдан несін жазып кетіпті кітабына, самырсын сазына, маған қолтама жазыпты. Алғашында онша көңіл бөлгенім жоқ. Кейін қарап отырсам, бір қимастықпен жазған екен. 12 жыл бірге жұмыс істедік. Айша ідескен жоқ біз екеуміз. Бір бауыр, бір туыс болса осындай ақ болар Көлбай деп сөйтіп астына қолын қойыпты. Соған кейін қазір оқып отырып ойланамын. Шіркінай осы дидағаңдай жазушылар бола берсе, ақ көңіл өзі, ақ пейіл, анау нелерін оқып отырсаңыз керемет. Бір күн айтады, мен де түске шейін қараш дейді, жарты ақ бет жаздым дейді. Жарты бір әңгімені бастайын деп жарты ақ бет жаздым түстен кейін парақтың. Бұл жазғанымда өзім ұнамай отыр деді. Сөйтсем дайын емес екен мен әлі деді. Мына басымда піспесе, өлең боп келмесе, мен жазатын дүнием өзіме ырғағымен келмесе, жаза алмаймын деді. Бір жол айтты, бәрі келді деді. Сөйтті де, сол көбіз дағын жоқ, бір айдан кейін жынды жел шықты. Бұл керемет жазушылардың арасында үлкен резонанс туғызды, пірталас туғызды, жұрт қызығып оқыды. Міне жазушы. Рахмет. Рахмет. Ағамыздың жанында мен сияқты жастар көп жүрген, қаламгер олардың барлығына білімді болған қалады. Солардың біразы біздің студиямызда отыр. Қанат Әбілқайыр, Нұрлан Наурызалиев және Жадыра Нармаханова дейді. Қош келдіңіздер. Дидахметте ағамызға шәкірт болудың өзі бір бақыт. Ұстаздарыңыз туралы бір-екі ауыз естелік айта кетсеңіздер. Қазақта тәмсіл бар. Артында ұлы қалса, көзі тіріде. Артында сөзі қалса, өзі тіріде дейді. Енді біздің Дидахмет ағамыздың артында көзі болып, осы ұлы бар мына жерде отыр. Немерелері өсіп жатыр қазір. Енді кітаптары, сөзі қазір елдің жүрегінде, елдің жадында. Сосын жаңағы сіздерді құрмет көрсетіп, шәкірті деп бізді шақырып жатырсыздар. Енді біз қай деңгейде екенімізді әзір білмейміз. Бізде бірақ қоғамға қызмет еткіміз келеді. Осы тұста бізге ағамыз бағдар берген, көрсеткен. Жалпы мен бір айтқым келіп отырғаны, Дидахмет ағамыздың шығармалары жалғыз бізге емес, жалпы жастардың бәріне, оқырмандарына жігер береді. Бағана сіздер айтып жатырсыздар, Алтай тауының осы қасиетін, сыбызғының, сол жердегі өнердің. Енді осы жалпы қазақ даласында, оның ішінде мынау Алтайда үлкен жыршылық дәстүр болған түркі дәуірінде. Сол бір ғасырлардың қойнауынан жеткен жырдың көрінісі осы Дидахмет ағамыздың әңгімелерінде басқаша форматта жалғасын тапқандай. Мәселен айтайын дегенім, жер аңсаған Саратан деген әңгімесінде осы басы былай басталады. Ұшы қиырсыз сардала, сардаланың бір шетінде сарбел, сарбелдің бүйірі сағым бәлде, шалқар көл, шартабақ күн төбеде, шалқыған ыстық жер көкте, табанын тасқа тілдіріп, жанарын жасқа жудырып, маңдайын күнге күн сүтіп, таңдайын шөлге қаңсытып, сар желіп келеді саратан, таптырмайды сардала, жеткізбейді сарбел, сарбелдің аржағы, бала күнгі мекені, бала күнгі мекенін жоқта біздеп келеді, жүректегі бар сырын шертіп іздеп келеді деп.
әңгімені осылай қарай айта берсек, бұл кәдімгі жыр оқып отқандай боласың, соны айтайын дегенім. Келесі сөз кезегіне рұқсат болса, Жадыра мен Қанатқа берсек, Дидахмет ағамыздан, иә, мына жалпы әдебиеттен басқа, шығармашылықтан басқа, мүмкін бір өмірге қатысты бір қандай қағида айтып отырушы еді, естеріңізде не қалды? Шындығын айтқанда, 10-шақты жыл қасында шәкірт болу бағы бұйырды. Сол кезде Алтайды аңсау, өзің туған жерін аңсау, сағыну деген дүние көп болатын. Соның әр әңгімесінде сол Алтай жаққа қарап аңырап отыратын еді. Түскі уақытта барсаң, ай қанат сен білмейсің ба, мен Алтайға кеттім ғой деп. Түскі тамақты ішіп алғаннан кейін, астанып алғаннан кейін бір сағат ұйықтайтын, бір сағат ұйықтаған кезде Алтайға барып келетін. Содан қазір біздің де өмірімізге бұл сіңісті болып кетті. Түс уақытында мен де бір сағат ұйықтаймын. Сонда үйдегілер не қылады? Ей, неғып ұйықтап жатсың деп, нәрің қолға кеттің деп әзілдеймін. Бұл кісінің үлгі-өнеге алатын біраз дүниелерін айтып берейін. Біздің жастардың бірнешесін ертіп Шоқанның басына алып барды. Бір автобус жас балаларды. Сол кездегі бір айтқан сөз бар. Сендердің жастарың 30-ға таяды. Шоқанның жасына келдіңдер. Шоқан 30 жасында қазаққа беретін берін қойды. Сендер осы жеріңге келіп ойланыңдаршы. 30 жаста бұл қазақ үшін не істедік? Әрдайым өзіңіздің есеп беріңдерші дейтін. Содан бері Шоқанның басы бізді Дидахмет ағаны еске түсіретін және ойландыратын үлкен бір орталық қайналды. Сосын Дидахмет ағаның көп жағдай жасаған дүниелерін көп, қазір енді уақыт тығыз болып тұр ғой. Жетім балалар үйіне жиі баратын еді. Бұл айтылмай кеткен қыры, тіпті өзінің атасы болып мойнына шығып кетіп, ананы көтеріп бетінен сүйіп немересіндей әспеттеп жүретін кездер болған. Кейін мен соны сұратып білдім, 11-ші сыныпты бітіп, қазір үлкен университеттерде оқып жатқан көрінеді. Дидахмет ағаның шәкірттерінен бөлек, өзінің ұл қызынан, бала шағасынан бөлек жетімдер үйінде де балалар болған. Айтқым келеді, жетім балалар үйінде өтетін әрбір іс-шарада ешқандай жарнама сөзі барып, соларға мүмкіндігінше кітап жағынан, басқа жағынан көмектесіп, сондай азаматтық жасайтын. Рахмет, Қанат. Рахмет. Істеріңіз жақсы екен, Жада. Жалпы Дидахмет аға туралы айтатын нәрсе өте көп. Мысалы, жастарға ол кісінің тәрбиесі үлкен болды деп ойлаймын. Бірде бір ақын кісінің бір ситуациядағы жағдайы аға ұнамапты. Сізде ол қандай жағдай десек, ол шапағатын көрген бір кісіні жалпы жұрт отырып кішкене артынан ыңғайсыз сөз айтып отыр екен. Сосын айтады, адам дейді, өзіңе шапағат деген адамды көрсең, ешқашан сен ол адамды жамандатуға сенің қақың жоқ дейді. Сен ол жерде ол адамды ақтап алмасаң, орнынан тұрда кетіп қал дейді. Сенің сол кезде ең болмаса сол адамға деген құрметің сол болсын дейді. Қазір осы нәрсеге қарап отырамда, мысалы өзімізге шапағат деген адамдар болса, міндетті түрде оны қорғап алуға тырысам, және қорғай алмасам, мен де ол жерде отырмаймын. Ағаның сосын тағы бір жақсы қасиеті, кімде қандай жастар жұмыссыз жүр деп сұрайтын, қандай жасқа ақша керек деп сұрайтын. Мысалы, сол кезде бір күн айттым маған, Жадыра, қандай жастар бар, қазір жұмыс жүрген, ақшадан қысылып жүрген деп. Сосын мен осы бір-екі достарымның тізімін ұсындым. Сосын ішінде Арман Әубәкір деген досымыз болды, журналист жігіт. Сосын Арманның енді үйленіп отбасын құрған шағы, Арманға ақша керек деп айттым. Сосын Арманды бірден жұмысқа алды. Мен де Арманмен бірге бәріміз жұмысқа кірдік. Сосын әр сенбі күні жиналыс жасайды. Сенбі күні сағат 11-де болады. Сосын ылғи жиналысқа Арман кешігіп қала береді. Сосын аға деген тілінен удай ғой, енді тілімен жайғанда бірақ қалжыңмен ескертіп жасады. Арман кіріп келген кезде, енді Арманды кешіруге болады, Арман өмірінде бірінші рет үйленіп жатыр ғой деді. Сол кезде Арман сол жағдайдан кейін кешікпейтін болды. Ағаның жалпы жастарға көрсеткен құрметі ерекше болатын. Мысалы, Ақжерген журналында істеп жүрдім ол кезде. Сонда жас ақын жазушылар өте көп келеді. Сонда аламызда жазушылар жастарға барып ағаның кабинетін көрсетіп береміз. Аға мынау осындай ақын екен, мынау осындай жазушы екен деп айтсаң, аға деген 2 сағат, 1 сағат уақытын соларға қияды. Сөйтіп бүкіл әңгімені айтады. Сосын балалар шыққаннан кейін, мә, біз 4 жыл бойы оқыған нәрсемізді 1 сағатта берді ғой дейді. Неге осы кісімен ертерек таныспадық деп жүретін жастар. Сөзім соңында былай аяқтар едім. Өмірде ең алдымен жақсылықты көрейік. Жақсылық туралы айтайық. Жақсылықты өзімізге үлгі етейік. Және болашақтан жақсылық күтейік. Мен кейінгі жастарға да айтарым болса, замандастарыма да айтарым болса. Жақсылық болсын.
Аягүл, Дидахмет ағамыздың өзі бір жақсы көріп, сүйіп тыңдайтын тобы бар. Білесің бе қандай топ? Иә, Дәулет, білем, ол қоңыр тобы. Ағамыз тіпті өзі ақтық сапарға шығаратын кезде Сәулемай әні орындалса екен деген бір аманат жасап кеткен екен. Біз қазір сол әнді беруіміз керек еді, бірақ хабарымыздың соңы мұңмен аяқталмасын деп ойладық. Есесіне қоңыр тобының орындауында ағамыздың жақсы көрген тағы да бір әні бар. Сол әнді тыңдайық. Сахнада қоңыр тобы. Хабарымыз белгілі қаламгер, қоғам қайраткері, Алаш сыйлығының иегері Дидахмет Әшімхан ағамызға арналды. Сәулелі сәттеріңіз көп болсын. Алматы арнасында кездескенше. Сау болыңыздар.